Бирдиги жарасқан отбасына бақыт қонат. Бұл жанұя құндылығын жас отбасыларға насихаттап жүрген Ақтөбелік Бибігүл Әбілдаеваның бас тұраны. Жолдасымен бірге 7 бала тәрбиелеп өсірген батырана бүгінде игі ісімен де көпке үлгі. Кейінгі 10 жылда 1000-ға жуық жұптың жанұясын сақтап қалуға үлес қосты. Отбасы мен неке институтын дамытуда сәтті қызмет атқарып жүрген қамқор жанмен біздің тілшілеріміз кездесіп қайтты. Сайлау бүккен Бибігүл Әбілдаевтар отбасының көпшілік бақыт қонған шаңырақ деп санайды. Себебі бұл жанұяда ұлттық болмысқа сай саналы ұрпақ өсіру, салт-дәстүрді бала бойына жастайынан сіңіру секілді асыл құндылықтар басты орында. Ал отанасының қазіргі қызметі қоғам мен ұлт болашағы үшін де зор мәнге ие. Дәмтізі жараспай жүрген жас жұбайлардың жанұясын сақтап қалуға елеулі үлес қосып жүр. Сот органдарына ажырасамыз деп барып, арыз тастаған жұптармен кездесіп, оларды қайта табыстыруда. Тек биылдың өзінде 500-ге жуық жасты қосқан. Біз қазіргі заманда аналарды дайындауымыз керек. Дүниеге келген кезде баланы Алла Тағала бізге аманат қылып береді. Біздің қазіргі жастарымыз 4 бала, 5 бала туып дүниеге алып келіп, бірақ өзін әлі ана сезінбей жүрген жастар күнде көріп отырмын мен. Аналар күні әрине бұл үлкен мереке болу керек. Бибігүл Әбдішүкір қызының негізгі мамандығы педагог. Ұзақ жылдар бойы балабақшада қызмет етіп, кейін медиаторлық кәсіпті меңгерген. Дегенмен ұрпақ тәрбиелеу ісінен алыстай қойған жоқ. Дарынды балаларға арналған оқыту орталығына жиі барып, бүлдіршіндерді ілім-білімге үйретуде. Бас қосып, шаңырақ көтерген жастарға да батасын беріп, ізгі тілектерін арнап келеді. Оның мұндай игі ісін көпшілік құрмет тұтуда. Көп балалы ана ретінде, әйел адам ретінде көп деген жаңағы өзімізге алатын қасиет бойында қасиеті көп. Баланың жаңағы қандай кружокқа беру керек екенін де айтып отырады. Баланың бойында қандай қасиет табу керек, жолдасымен қарым-қатынас қандай болу керек, оны да айтып отырады. Отбасы мемлекеттің бір бөлшегі, сондықтан оның мығым болған абзал деп білетін Бибігүл Әбілдаева қыз келіншектерге де арнап семинарлар өткізіп тұрады. Бүгінде жолдасымен бірге немере сүйіп бақытты ата әже атанып отыр. Көпке үлгі болған шаңырақ мерейлі отбасы байқауына қатысып жүлделі орын алған. Әлмөрбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24.